құрметті оқырман қауым, бүгінгі дөңгелек үстеліміз рухани жаңғыру бағдарламасының аясында болады. Рухани жаңғыру бағдарламасына биылғы жылы 4 жыл болып отыр. Тақырыбымыз рухани жаңғыру, ұлттық жаңғыру тақырыбымен өтеді. Рухани жаңғыру бағдарламасы елбасының 2017 жылы 12 сәуірде жарық көрген, онда ұлтымыздың жаңа тарихи даму кезеңінің негізгі мақсаттары көрсетілген. Атап айтқанда, рухани және мәдени құндылықтарымызды сақтау және ұлғайту, әлемдегі дамыған 30 елдің қатарына ену, осы мақсаттарға жету жолына бағытталған жобалар бағдарламада толық көрсетілген. Қазақ тілінің латын әліпбиіне біртіндеп кезең-кезеңмен көшуі туралы жобасы тіліміздің дамуына жаңа импульс бер, оны әлемдік кеңістікке шығаруға сөйтіп халықты тілімізді толық меңгеруге ынталандыруға арналған. Ал 2025 жылдан бастап латын әліпбиіне толық көшетін боламыз. Осы уақыттан бастап барлық жазба дүниелер, бекеттеріндегі ақпараттардан бастап, кеңселік іс-қағаздардың толықтырылуына дейін тек қана латын тілінде жүргізілетін болады. Оған дейін ақырын үйреніп, кириллицадан латынға біртіндеп өтетін боламыз. Қазақ тілінде 100 жаңа оқулық жобасы жастарға дүние жүзіндегі таңдаулы үлгілердің негізінде білім алуға мүмкіндік береді. Білім сапасын арттыруға және ұлттың өзіндік сана-сезімі мен оның тілін дамытуға бағытталған. Бұл бағдарламаның нәтижесі 5-6 жылдан кейін студенттердің қолына тигеннен кейін өз жемісін бере бастайды. Сол кезде отандық жоғары оқу орындарының түлектері халықаралық еңбек нарығында бәсекеге төтеп бере алатын болады деп күтілуде. Қазақстанның 100 жаңа есімдері атты жобасы еліміздің түкпір-түкпірінен әртүрлі жастағы және әртүрлі ұлттардың өкілдері арасында жоғары жетістіктерге жетіп, отандастарына үлгі боларлық тұлғаларды дүйім жұртқа таныстырады. Осы жобаға енетін 100 жаңа есім қазіргі Қазақстанның бетке ұстар бейнесі ретінде алынады. Ал енді сіздер өзі білесіздер, осы жаңа есім жобасына, 100 жаңа есім жобасына ауылымыздың азаматы, ұлағатты ұстаз Сейтқазин Сейсенғабасұлы ұсынылып отыр. Ол кісіні ауылымыздың барлығы бір ауыздан қолдау үстінде. Қазақстанның киелі географиясы атты жоба еліміздің тарихи, мәдени және символикалық киелі негіздеріне сүйенеді. Бұл жобаға жататын қасиетті орындар елде туризм индустриясын дамытуға, сөйтіп халықты киелі жерлерге тартуға арналады. Сонымен қатар елбасы өз мақаласында республикада жаппай спортты дамытуға көбірек көңіл бөледі. Осы орайда аталған туған жер жобасы елдегі әлеуметтік маңызы зор мәселелерді шешуге, азаматтарды өздері тұратын елді мекендерді абаттандыруға, өлкені жандандыруға, дамытуға, сөйтіп жалпы қоршаған ортаны қорғауға бағытталған. Ал енді мынау Қазақстанның киелі географиясына келетін болсақ, біздің елдің, біздің ауданымыз мынау киелі мекен Біржан елі атты папка топтама бар кітапханада. Бұл папка топтамада біз ауылдікі болғандықтан ең бірінші Біржан сал бабамыздың Біржан салдың зираты, содан кейін бұл киелі жерлерге жатады. Содан кейінгі міне өзіміздің ауылымыздың азаматы перзенті Рамазан Елебаевтың өмірбаяны, содан кейін Салық Молла, Сатыбай жұртыға міне осы